Татарстанның атқазанған артисты Лилия Муллағалиеваның һәр иртәсі нинди тылсымлы сүздән башлана икән? Бұл сұрауға жауапны біз хәйірлі сәғәтте тапшыруында табарбыз. Хызур ТВ-да сіздің білән мен, Резидә Сәләхова. Біз башлайбыз. Лилия апа, күніне әллә неше тапқыр әйтә тұрған, Инстаграмда да бик еш языла тұрған нинди тылсымлы сүз ол? Тамашашыларға да әйтегіз әлі шыны. Әлбәттә, ол минем тарафтан гына да түгел, бөтен кешенең дә, мусульман кешесенең инде үз теләге белән әйтелә торган сүзе, миңа калса Аллаһка шөкер дип әйтеләдер. Менә шушы шөкер кылып яшәү тормышыгызның аерылгысыз өлешенә кайчаннан бирле әйләнде? Ниндидер бала чакта Аллаһ Тәгаләгә бер төрле ышанасың, үзе төшкәчтен бөтенләй башкача төрле карый башлыйсың. Әйінде балалар табып, өзі шындай теге нендедір бір орталыққа жете барған арада, онда енді бітіне екінші түрлі енді тағында шанып, һәм табынып, дұғаларыны бітін яқтан Аллах Тәғаләге теге яқынырақ келерге тұршасын шыннан да. Чүнки нендей іш білем, ішлерге тұтынсаң да, хәр вақыт мәмен өзім мәселен шақсан, хәр вақыт Аллаға тапшырдым деп башлайым. Чүнки шыннан да біз шулай тәрбиеленген де, һәм балаларын да шулай тәрбиелерге тұршабыз. Барыбір кешкенеден бала ғойледе Аллах Тәғаләні ешетіп өссе, ол нендедір аның ол нәрседендер қорқырға тиеш барыбір. Демек кішкенеден біз башта Аллаһтан қорқырға үйретәбіз балаларды. Ол қорқудан да бигірек, менә нишектер, менә бу ярамый мәсәлән. Бүтін әйберне дә бит инде эшләп бетерергә ярамый. Бар ниндидер шикләүләр, ә ул шикләүләрне инде барыбір менә кемдер безне карап тора, һәм без ул кеше алдында бүтін дөньябыз белән ашық. Шуңа күрә бөтен нәрсәне дә, бөтен әйберне дә эшләргә ярамый дигән әйбердә мин аңлатырга тырышам инде. Шуңа ни нәрсәсең дип алар сырый башлыйлар да инде кай вакыт бирәк. Сез ничек аңлатасыз? Аллаһ Тәгалә кай авыл дип аңлатасыз? Мин әйтәм инде, мәсәлән, бөтен дөньяда ул теге урыс мол, татар мол, башка милләт кешесе мол, барыбер бер Аллаһ Тәгалә безне барыбызны да күзәтеп карап тора. Дөньяга да безне ул тудырган. Мәсәлән, юктан гына барлыкка килгән әйберләр. Менә бу гөлләр дә шуңа үсә Аллаһ Тәгалә, хәтта су сипмәгән гөлләр дә бар иш. Аларны да үстерә ул дип, менә шулай төрле мисаллар белән китерәм инде. Шуңа күрә аннарысың каядыр барырга чыкканда да хаман шулай әйтәсен дип инде Аллаһка тапшырдык дигәч инде мәйтәм, ну кызым менә яңа эш башлаганда һәр вакыт шулай әйтергә кирәк дип кызыма. Аннары менә ашап киткәндә дә бит инде Аллаһ хәббәр дип әйтәбез кичкенәдән инде. Аларның бөтенесе дә ниндидер гадәт һәм ниндидер бер күңелгә кирип кала торган, буыннан буынга күчә торган бер кагыйда дип әйтим икән. Йола дисәктә була. Субханалла. Мөхәммәд пәйгамбәребез, аңа Аллаһның сәламе ва рәхмәте булсын, жерде игілік қылып, жәннәткә эләккән хатын-кызлар хур кызларыннан да үстенрәк һәм гүзәлерәк булыр дигән. Белеүемчә, сез Коръән ашлары да уздырасыз, уразаларын да тотасыз, шуның өстәвенә хәйриячелек белән дә шөгыльләнәсез. Гомумән, ислам дине сезнең гаиләгездә, сезнең өчен генә түгел, гомумән гаиләгездә нинди урын алып тора? Менә шушы ифтар ашлары турында да сөйләсәгез иде. Хәйрия акцияләре турында. Әйе, менә шулай ук безнең әнкәй авылда һәр вакыт Коръән ашлары, өйдә Коръән булырга тиеш дип безне тәрбияләде инде. Һәм без дә үсә төшкән иштен инде менә шулай үз дөньябыз белән яши башлагач, йортка килеп кергәч тә ул үзеннән үзе килә нишектер, менә аны аңлатып та булмый ул хисне. Мәсәлән, теге былай гына да кунак җыеп утырып була бит. Әмма ләкин менә Коръән укылгач нишектер шундый чистарып, шундай акланып киткән кебек. Күңелләр тынычланып китә. Аннары соң ул гадәткә дә керә. Мәсәлән, ел саен бер тапкыр Коръән укыту, авыз ачтырып алу. Мәсәлән, үзебезнең арада гына да дусларыбыз арасында биш вакыт намазын укыган дусларыбызны җыеп, менә шундый ашлар үткәреп алу. Ул барыбер теге
әбилерінің ғына жиу деген сөз түгіл. Хатта қар ешлер орасында да шушы динге тартылушылар бек көп. Олар білен ғына да ұтырып, нендіруі ғазілер селеп алсаң да, ол үшін нендідір бір көңілге тынышылық беді. Сізіні бек қонақшыл күші деп білеміз. Инстаграмдан да көреміз мұна көпкін артыстар жиылыша сізді. Әй, қонақ бізнің үйі бізді қар вақыт қонақлар еш. Шыңа көре, ненді қой вақытта қонақ келіп кірсе де біз аңа бар тек шатқына. Шыңа көре, әлігіліктен өк әлі біз іске үрт білен ешегенде де түзіліш вақытында да біздің шол кішкенегіне үртіңізді да, кішкене іске үртіңізді да қонақ тұқталып тұрмады. Шыңа көре, әхәзір енді бүтін мүмкінлік бар, бүтін шара деге рахатландырып, қонақ қаулы етірлік мүмкіндігіміз болғанда бигіректі рахатланып қарша аламыз. Ең мүхімі көңілің кең болсын дейді. Әй, көңілің кең болсын. Анарсың хайриешілікке келгенде, мәселен, шыннан да ол хайриешілері ол бүтіндей мінен шектір бұрыш етіп өзіңді алынам екен мінен мен өзім, мәселен, кімгедір нешектір ердем етіні өзіме бұрыш етіп қойдым енді. Мінен дейдір, өзіме, мінен шыны дейдір, Әлік кішкенеден өк, мәселен, мен кей алған кейімді, кімдір кей алмағанда да, «Их, мен маңа ердәм ете сейді» деп, мен шыңды дейтігі тілек бар еді. Оқыған вақытта да, мәселен, бүтін ғойлелер де, бүтін есе балалар да бір түрлі дәрежеде мәрдей бұл алмайлар. Шыңа көре, тұра-тұра енді, бұл бігеректі сәлемет болмаған кішілерге қорысында енді, Аллахта ғалі ердәмін қылсын, сабырлық берсін дейіп, қолдан келген қадар оларға ердәм етерге тұршабыз енді. Ол қой вақыт әйтәлер, мені мәселен, инстаграм бетлерінде де язалар, мұнда ересістігінде, ересістіз бет ердәм етмейсіз дейлер. Бүтін ердәм еткен әйбіріні де кішіге көрсеттіп, аны бүтін иқтибарға, түгі ұрталыққа салып, селтіран әйбір түгілі. Аны рекламаларға керек ме дейсіз? Әй, аны... Но жоқ енді, кіші өзінің көңілінен ол бет бар-бір аның мұны айтамеш, ғайбет сатсаң да айтәлер сенің ғынақаң бөті дейлер. Қайрия ясасаң сенға кересінше яқшылық түші дейлер. Шыңа көре, ол бар-бір мұны ашушы кішінің өзінегіне қағылышла. Шыңа көре, бұл бар тек менім халетім. Мен тілем екен көрсетірі көрсетем, көрсетесім келмей екен жоқ. Лилиапа, тұрмышығыз шыннан да, субханалла, көз тимесін, сіз Аллаға шүкір мен ұйыратқан ир хотыны, қадірлі әне кіші, сүйікілі қыз, әм бік көплерінің ұйыратқан жыршысы. Мені шоларының борсынадан нешік үлгірі бітесіз, әм үлгірі ұяғыннан өзігізіні өрнек деп санайсыз ма? Үлгірі бітем деп айта алмайм енді, ол бар-бір нендейдір, «Эх, мен мұнда жетіше алмай қалдым» деген әйберлер бола. Но менің тұрмышымда әр вақыт бірінші ғойля барды. Шоңа көре, гастроллерге де бек 20-ың шының білен бәйлі. Бар-бір нешектір мен өзімнің ішкі дүниям білен үйімді, ғойлемді балаларым ерім білен нәшілай мен бәқітлірек. Шоңа көре, менің үшін сәхіне, ол нендедір бір хобби деп әйтем менді. Шоңа теге қой вақыт әйтелер, нек сен концертлар қойып ермейсің, нешіліп. Біріншіден балалар да кішкенерек. Оның үшін теге ол қайыр бір шырының өз вақыты бар бейді. Шоңа көре, кімгәдір қолдырып, телмертіп, олай тіп ересім келмей. Шоңа көре, менің олар білен рәхәт. Шоңа көре, мен жетшалам екен жырларымын әзірлеп, тамашашыларға жеткіріп, олар білен шырашып, концертлар ясайалам екен, мен шоңа қанағат. Йоқ екен, йоқ. Мен шоңа өз ағымында бара. Шоңа көре, теге бүтін әйбірге де жетшем деп айта алмайм. Шленілмейін үшілер бек көп қала. Бұлар өкінішілі? Йоқ, бірде өкінішілі әйбірлер түгіл. Шыңа көре, өз вақытында өз шленірге тейшілі шілер алар бар бір шлені. Хамында шол әйтіп өткені бітші Аллах тәлі насып етсе, шлені. Шленмесе, шленмей. Шыннан да мұна көпкін артысларының, бизнесменларының карьері деп, иқтибарлары жетмей қола ғойлеге. Демек, сіздің өлшеуге қойсақ енді бір яққа карьері білен, бір яққа ғойләні демек, ғойлі яғы... Әй-әй-әй, үстінірек. Үстінірек. Яғни, субханалла. Құрметлі тамашашылар, қайырлы сағатты тапшыру өз үшін дәуам ете. Бүгін бізді қонақта Татарстанның атқазанған артисті Лилия Муллағалиева. Лилия апа, әлімні Сауд Ғарабстанында бұйылғына қатын-қызларға мотоцикл, автомобил, әм башқа транспорт ерту құқықын бергеннер. Әлі бұйылғына, бізді әбетінде бұл құқық әлі қошан берілген. Тұйылғаны да болмады әлігі нәрсенің. Мені сізнің шәнішік қатын-қызға берілген шушы құқық бұл бәхіт мі? Әлі енді бұл бүгінгі күннің тәләбі мі? Қатын-қыз мұннан башқа енді хайеші алмай ма?
бүгінгісі күнді? Меңа қалса бұл тәләбі, шынки шыннан да біттін ішіні де иратлар елкесіндегіне топшыру дұрыс болмаз. Біздің ердем керек бұл екені. Әй, әлбетті. Сіз енді өзің шақса неше ел ұрында? Мен өзім 99-шы елдан берлі ерім, енді 20 ел бұл алла берса келесі елді. Шыңа көрі 3-4 машина алмаштырдым енді. Қазір Қазан еллары, Татарстан еллары, қатты башқа елларыны да енді мен өзі білем дегендей. Ол шыннан да міне нендейдір ішке барып тұтынсаң да, ол шушы өзің рөлде кейіне ішіңні башлап, ішіңні өзің ішіліп шығару, ол бір қорағында бәқітті. Шынки бір рөлге отырған қатын қызны, енді оны башқа рөлден көз алдына кетіріп бұрмай, рөлден башқа. Шыңа көрі бітін сідейтелер, ой, машинам ғана ерсе ярар еді, машинамны ертірлік, тігі мүмкінлігім болса ярар еді, деп тілейлер қатын қызлар. Балалар болғаш бігірек те енді, қойсын енді кружокқа енді. Шолай, анарысың тігінде алып бар, мұнда алып бар, деп ол бітінде командығына беріп отырға дейш түгіл қатын қыз үйде. Ел енді общественный транспорт мәселен, тігі автобусларға ертіп, бірсінден бірсінде жетішіп болмай, шоңа көрі ол меңа керек болса, керек қалса, міне ілегіліктен енді ол шет елдерде бетін ол көптен еді қатын қызлар. Әлі бізге де ол сыңырақ кірді. Шоңа көрі бары бір қатын қызларының бүгінгі сүкінде рөл артында болуына шақ қатырға керек ме? Міне бет иратлар бет бізге мысқылда бірақ қорайлар, біздің рөлде ерімізге. Ну, алар енді бір рөлге әгіне түгіл, нендейдер ішке тұтынсаң да бар-бар қатын қыз, қатын қыз енді ол деп қорайлар. Алар бар-бар өзілерін үзірек істінірек күреслері келе. Шылай бұларға тиеш тұр енді қасын, алар күшілі зат бұларақ, шылай бұл? Міне күшілі зат дегеннен, сіз бік ашық күші, бік күшілі қатын қызға ұшап тұрасыз, тек шулай да білеке қыз боласы келген уақытлар бола ма, бәлке кесізілері болған шақларығыз? Міне олай бұл алғаным ең. Шынки шыннан да тіге олай деп еркеленіп отырырға уақыт жетмейді бейтеймі, аның үшін беттіге өзіңіне қырыдан қарап, мәселен, яра, мен әзірек бұлайырақ етіп ұтырып алайым әлі дейіп, тігі ұтырып ойлап, нендейдір план қырып ұтырлық, ондай мүмкінлік ең. Қаманда шушу балаларының кішкене бұлылығы білен. Ол бәлкім ұлығай-ұлығайы, мәселен, елінің тияғына шыққаш, енді тігі... Балалар ояққа басқаш, енді өзі уақытың еркіне егеш, онда енді тігі еркеленіп алысы келу, алар бүтінсі де бұларға мүмкін. Но бүгінгі күнде ондай нәрсе болған жоқ. Лилия апа, сіз екі ұл бір қыз өстіресіз, балаларыңызға қатын қызының өрнегін көрсетір үшін нәрселер үшілесіз? Біздің білеке шақта қар вақыт ұл қатын қызының ғынаты өл. Мәселен, шолық әне әті ештен қойтығанда, оны әті егіз ештен қойта деп шолай тегіп, тез-тезгіне ине жиыштырып, ейсенді соғыт сабаны еуіп, ашыны тезгіне қазірлеп қойып, шындай нәрселер білен көрсетейді, құрметіні. Әті ине, мәселен, оны әнкегіз қойтты, әнкегіз қойтты деп шолай. Біздің ғайлада да шында ек қал, шынки ғайырым ғана қатын қызны, ейсе иратны, шылай қырмет етерге керек дейіп, олай тек ғайырым-айырып тәрбиелегенім ек. Бары бір қыз бала өзінше, аның теге ұрыш еткенде страданилары көп емі, малайларының өзілеріне бір түрлі шындай теге кішкенеден сүннетке отырды білен башлана, армиялары, башқа түрлі мінәсәбәтләрі. Шыңа көрі бары бір қәр бірсінің өзіне бір қағылышлы, нендейдер шындай теге әзгіне жеңілерек яқлары да бар, әзірек кіне қиырақ яқлары да бар. Шыңа көрі мен бары бір бірінші ширатта әнені құрмет етерге керек. Әне енді ол ең қадірлі кіші. Чүнкі біз әйтеміз әтейлеріні де әне тудыра. Ең бірінші әне жер үзінде бұлара. Қаннан сыңнан ұнда қалғаннар. Туан яқ, туан жер, бар-бір меңа қалса ол әнелерден сың. Ең бірінші жер үзінде Аллах тағала ясаған әдем боласын ең бірінші әне тудыра. Оланы шының әнеде яралғыны әнеде ярата бит. Шоңа көрі ең қадірлі кіші әне. Міне олар шыны біліп, олар шыны құрметлеп өсірге тиішілер. Әміне қатын қызының өрнек мисалы деп біле бетенде сізіне ұлларығыз, олар бетенде ғым мен малай кішілер әнейіне ең идеал қатын қыз деп көрелер, шылай бет. Міне сіз шылай идеал қатын қыз болып көрінір үшін ұлларығызға нәрселер үшілесіз?
Мене шулук темне ризыклар пишырып сыйларга бит инде. Эми үстүн башын теге матур итерип кийиндирип, чиста итеп йөртүргө. Анан соң төрле кеңешлер бергенде инде, барыбер эни кишинин кеңеши анын экинчи төрле теге шундай ягымлыраак, якынраак буларга тийиш деп күз алдыма китирип шулай итем инде. Ким билген, балким бирип те битере алмыймдыр. Булардын барсында бит тура-тура турмушта ниндидер бир тегик алгачтын, тажрыйба туплагачтын гана эх мына мында деп те ойлоп коесун. Шуңа күрө тырышалган кадар бирге тырышам инде. А балаларыңыздын жаш аралары көпмү азыр? Улу улума 15 жаш, кызыма 9. Кичкенесине 2 жаште 3 ай. Субханалла. Нишек алардын өзара мүнөсөбөттөрү, жаш аралары шоктуу зур? Ну, мен шулай 6-7 жаш аралары болсун деп тилеген едим мен баштан ук. Но біз әлі мұның білен ғана тоқталмаймыз, Алла берсе келешекте, бәлкім тауым болар Алла берсе. Субханалла. Ол Аллах тағаля құлында бітіне бір. Сіз кішкенеден шулай зор ғойлә тұрында қиялдыңыз? Ну, мен өзім 5 балалы ғойләде тәрбиеленгештін, біздің үй һәрвақыт гүрләп тұрды. Шуңа күрә біздің 20-нің ғойләсендә бигрәк олар инде, ул 8-нче бала ғойләдә. Әле 3 ауысы үлгән, демек аның 11 балалы ғойләдән ирем. Шуңа күрә безнең өчен балалар үйдә тәгәрәшеп үсәргә тиеш дип уйлыйбыз. Ни өчен арасын шулай зур итәсез? Вакыт бара бит. Менә берсене берсе ярдәм итәрлек булсын. Ие, барыбер кичкенә булганда авырырак. Ярый, рәхмәт Лилия апа. Без бераздан дәвам итәрбез. Хәзергә даими сәхифәбезгә тукталыйк. Әлбәттә, хатын-кызның эшләү-эшләмәү ул гаиләдә ир белән хатын үзе ара сөйләшергә тиеш дип уйлыйм. Чөнки бит инде җәмгыятькә дә карый. Мәсәлән, гарәп илләрендә хатын-кызлар мохтаҗ түгел эшләүдә. Алар үйдә ниндидер бер шөгыл белән мәшгульдер бәлки, аларның өйләре дә бик зур. Әйе, өйләре җитәрлек дәрәҗәдә акча эшлиләр. Алар бернинди мохтаҗлык сизми. Әгәр дә хатын-кыз аңа мохтаҗлыгы юк икән, аңа кирәкме эшләргә? Әгәр хатын-кызга, әгәр дә аның ире аны тәэмин итә икән, үзенә эшләргә киңәш ителми. Нәрсәгә инде ул? Хатын-кыз үйдә тәртипне, җырлыкны, бала тәрбиясен сакларга тиеш. Үйдәге булган матурлыкны сакларга тиеш. Безнең җәмгыятебездә мәсәлән, икенче төрле караш. Монда әйтергә кирәк, безнең җәмгыятебездә барыбер ислам дәүләте түгел, ислам кануннары буенча бик яшәп бетереп булмый, тулысынча. Монда, әлбәттә, мәсәлән, безгә шул страховка мәсьәләсендә бездә ул ярамый. Машинага страховка, ләкин ул шарт булып тора. Булмаса, машина йөртә алмыйсыз. Менә шушындай мәсьәләләр без менә бездән килми ул. Без аны үзгәртә алмыйбыз. Монда да шулай, әгәр дә хатын-кыз ярдәм итә ала икән иренә. Мәсәлән, балалар тәрбияләргә, балаларга кием алырга кирәк бит инде. Һәм инде иренә ярдәм йөзеннән ул эшкә чыгып, һәм бул эше, әгәр дә хатын-кызлар айрым ирләр айрым булса хәерлерәк күпкә. Ир хатын-кызлар айрым кабинетта утыра, ирләр айрым кабинетта утыра һәм алар берсе белән берсе очрашмасалар ул күпкә хәерлерәк. Ләкин анысы да бездә авыррак. Менә шушы системаны булдырсак без, хатын-кызлар айрым, ирләр айрым хәерлерәк булыр иде. Бер-бер белән очрашмасалар. Әмма безнең җәмгыятьтә ул теге хатын-кыз эшләмәсә мөмкин нәрсә түгел. Аны алып бетереп булмый. Менә син эшләмисең дип әйтсә, ул вакытта хатын әйтә инде, алайса үзең генә тәэмин итәсең. Ир, бөтен ирләр дә әйтәм бит инде, теге 100% яхшы зарплата алмый. Кемгәдер 20, кемдер 30, кемдер 40 мең ала, ул да җитмәй бүгенге көндә. Ол вакытта хатын болышағына аңа. Менімше, бұл ғадати көрініш.
Хам инде аңа шаққатырға керек ме? Хай, бұл бүтін ғалам шулай ішлей. Хатта ғарап беллерінде да хай шулай. Хатын қызар ішлей башадылар инде. Иде отырасым келмедіп, шығып кетелер инде алар барыр. Машинада жертелер. Таксида да ішлейлер. Нешейсің инде? Ерлер азая. Ерлерің көпісінің қазір ішлейсе келмей. Аларға телевизор білен диван берселер. Жол жеті, қайбір ерлерге. Қызғаныш, лекен шолай. Көпшілік ерлер іше. Ханда қиямет күні алдыннан пейғамбар салам еткен, ерлерінің саны азайыр, хатын қызларының саны көбейір, дейді. Бүгін күнде статистика бойынша бір ерге 10 хатын қыз тұр келі. Пейғамбарымыздың хадисі. Хам менде айтырға керек, қиямет алдыннан бір ерге 70 хатын қыз тұр келешек, дейді пейғамбар салам. Ол уақытта нешерге. Нен дегені офисқа кірсәңде, бүтін жерде қатын қыз отыра. Қойшан операторға шалтыратпа телефоннан. Нен деген операторға, телефон операторына шалтыратасың. Қатын қыз сөйлесесің білен. Ерлер, бек ішілемелер шол. Қызғаныш. Жәмғиетті бүгінгінде қатын қыз алып бара. Хам шулы қатын қыз ер кішіні мотивациясы ішілесен айда деп. Аллаға шүкір, шындай қатын-қыздар болғаш деген. Қуып шығармайлар деген, ташап кетмейлер сенден болмайынды деп. Әкерісін шеерден метрге тұршалар ерлеріне, бұл да күші болсын, бұл да бассын, бұл да үшіләсін деп. Шыннан да қатын-қыздың ролі жәмғиетті зор. Хәм енді аның ғойләді де, жәмғиетті де үшіләуі деген. Қайырлы әйбір деп әйтерге болайынды. Шынки қатын қыз бүгін күнді алып бара шошы құплана деп әйтсәң деп әйтмейм. Қайырлы төгіл, ә құплана. Қатын қызының бүгін күнді жәмғиетті ішілі құплана. Ол бетінде шыннан да ғайланы алып бара бүгін күнді әтті қайбір қатын қызлар. Лекен ұнытмасқа керек бір әйбірні. Қатын қыз балаларын ұнытмасқа тиеш. Үш, үш, үш деп балаларын ұнталар, ә балалар әлі қай кете, әлі кім болып кете. Анары қарайсың, анда тартада башылай, әлі кімнер білен ері башылай, әлі нендей жәмғиетке кіріп кете. Бұсы да қорқыныш. Жаңа көрі әти әней, үш деп балаларын ұртмасқа тиеш. Бүгін күнде ең зұр қата ол. Үшке кіріп кетіп, балаларын ұнталар. Аллах тәалә шушы сілегендер білен әзірек болса да, ғамәл қылырға ясын, иншалла. Рахмет. Құрметлі тамашашылар, Хызур ТВ-да сізнің білен мен Резиде Саляхова, хәм бізнің қонағымыз Лилия Муллағалиева. Лилия апа, сізніңше бүгін қатын-қыз ерікілі зат ма? Хәм нендей тұйыларына мен сізнің көңіліңіз қабыл етмесі де? Әйе, мен ақылса барыбір ератылар да қатын қызларға, олар еріктілі бұларақ етіп қорарға тиештір. Әтұйылықларға келгенде, ол барыбір ішке тұйымылау. Хәр бір кіші білен бір кішінің тұйылығы бір бұларға мүмкін түгіл. Мәселен, бір кіші ойлаймын, мұны мәңгішләмін деп қой бір кіші үшін ол тұйу есебіне кірмей шоңа көре. Чисті индивидуальны деп әйтімеген, ұрыслар әйтмішілі жоңа көрі, қар бір кішінің өзінің ішкі тұйымылауынан тұра. Демек, ираттар қатын қызыны қысарға тиеш төгіл дейсіз. Қатын қыз артық азынып кетмес ме екен саң, тұйылар болмаса? Бұл тәрбиеден анарысың ненде ират тұры келе біт. Шоннан да мен ақылса көбіректір. Чүнкі ир-атлар бір вақытта да өзлерінің сөзлерін әйтесі келген фикірінден қорқып тұрға тиісті бұл. Шоңа көре баралар кішілі затлар, кішілігін жоғалтырға тиісті бұл мен қалса. Хәм әйткен сөзін бітәрі ол өзі де ішілерге тиеш? Ішілі де білерге тиеш. Әгер енді әлбетті анда, мәселен, ол нейдір әйтіп ішілі алмаса, ейсе шол қатынына кіші жетмей деп әйтіп болмай енді, ол бигерек яуыз сөз енді, әмін
хаманда шул үзләре бер-берсе уртак тел таба алмасалар дип әйтәң дейме? Ул вакытта әлбәттә хатын-кыз үзенчә бер төрле рульдә бара, ир-ат икенче рульдә дигәндә, икесе ике дөнья белән алып китәргә мөмкиннәр. Шуңа күрә монда барыбер бер-берсенең бәйләнеше нык тыгыз бәйләнеш. Бу бер-беренә хөрмәттән торадыр инде. Шулай да хатын-кыз ир-атны хөрмәт итмәсә, ир-ат хатын-кызны хөрмәт итмәсә. Ул барыбер менә иң башында ук менә ул теге әйтәләр ич, без башында яратышып яшәдек, менә шулай булды дибеме? Барыбер менә ниндидер, хәтта син яратмасаң да, хәтта син менә бар бит шундый аерылган гаиләләр мәсәлән, име, но аларның хөрмәт берсенә берсе ул мәңгегә югалмый. Теге күрә алмайча, анда ташатардай булып дошманнашып, аны нәрсә булырга тиеш түгел. Менә шул ниндидер хөрмәт ул сакланырга тиеш. Ә инде бергә-бергә иңсәне иңсәгә, жилкәңне жилкәгә, аркага тиреп яшәгәндә инде бу бөтенләй мәхәббәт, хөрмәт алар менә шундый бер теге йөрәк формасында урналырга тиеш. Аңлашылды. Әниләр турында да сөйләштек, бәбиләр турында да сөйләштек. Менә шушы ике сүзне кушып, әниләр һәм бәбиләр программасы килеп чыга бит әле. Менә шул программа турында да берничә сүз әйтсәгез иде. Бу кемнең идеясы? Каян килеп чыккан идея бу? Бу идея иң беренче шул үземнең җыр тематикасына бәйләнеп китте, чөнки бәби китабыз әле дигән җырны язгачтын, клип төшерергә уйлаганда, ул вакытта бит инде бик күп артистлар бәби киткән вакыт иде ие. Һәм мин аларга шалтыратып инде шушы үзем аралашканнар арасыннан мин әйтәм, идегез, мин клип төшерәм, минем клипта катнашырга теләгегез бармы? Барыбер без бер юлы табачакбыз бер-бер артлы, шуңа күрә бер истәлек булып калсын, тарих бит инде бу. Тарихта үзебезнең балаларыбызны битләргә язып куйык дип инде шулай әйттем инде. Һәм без аны инде теге авырлы вакыттан ук топканчыга хәтлек төшерергә тиеш идек ул клипне. И шулай да булды ул. Балаларыбызга 3 ай булганчыга хәтлек без аны шулай төшердек. Һәм бик уңышлы, һәм бик матур клип килеп чыкты. Шул вакытта инде без инде бу клип белән генә тукталмаска, бу идея һәм бу гаиләләрнең бөтенесенең дә тулы гаилә булуы, балалы гаилә булуы һәм әниләрнең дә артистлар булуы һәм әле кайберләрнең ирләре дә артист булуы бу инде юкка гына ясалган әйбер түгел. Шуңа күрә без уйлаштык та, уртага салып сөйләштек тә шушы әниләр һәм бәбиләр проектын ясарга булдык. Аннарысын кай вакыт әйтәләр инде, мәсәлән, әнишәр әтиләр юк сезнең ул әниләр һәм бәбиләрдә. Мин баягынак та әйтеп үттем, безнең бәбиләребез алар әниләрнең бәбиләре ул әтиләрдә. Чөнки аларны да дөньяга әни кеше тудыра. Менә шунлыкка без басым ясадык бигрәк тә әниләргә һәм бәбиләргә. Тулы гаиләле, матур 5 иҗади гаиләдән торган шушы проектыбыз киләчәктә инде иншалла эшләсен һәм халыкка үзенең матур программаларын күрсәтсен иде дип теләп каласы килә. Чөнки планнар, иҗади шундый теләгән максатлар киләчәктә әле бик күп. Тормышка ашырырга насыйп булсын. Әле бит тагын күз тию дигән нәрсә бар. Менә үзегез курыкмыйсызмы балаларыгызга күз тияр дип? Интернетта да күп язалар бит инде. Әле баласы туды гына интернетка чыгарып салды, күз тидерерләр, ник чыгарасыз аны дип. Сез ничек карыйсыз бу әйбергә? Ну, мин үзем күз тиюгә ышанам һәм бераз сакланам да дип әйтим име. Әмма ләкин бары бер теге кеше ышаныч булырга тиеш. Менә әгәр дә син хәтта менә нидер эшкә эшли башласаң да, әгәр син ул эшеңә ышанмыйсың икән, ул килеп чыкмый. Килеп чыкмый. Шуңа күрә син 100% ышанырга тиеш. Менә эшеңә, теләгеңә, мәсәлән, фотоны куясың икән, син аны уже мин куйдым дип 100% ышанып куярга тиеш. Менә ул вакытта ниндидер кара негативлар алар читкә югалырга тиеш. Ә ниндидер саклану чаралары бармы? Мәсәлән, Худайдан ярдәм, Худайдан ниндидер саклану сорап чыгуымы, мине яман күзләрдән сакла дип, нинди чаралар? Бар инде, бар дугалар, укып инде балаларны эшкереп, аннарысын үзем дә вакыт-вакыт шулай әбиләрдән, безнең инде шундый гел-гел йөри торган акаби бар, мәсәлән, шуңа барып эшкерелеп килү инде. Балаларны да булгалы инде ул кай вакыт тик торганнан дөнья кычкырып, уянып жылаулары да, болар барса да күз тиюләр булырга мөмкин. Аннарысын әле аның бит анда куйдың да ул фотодан гына түгел, үзеңнең гаилә эшендә дә, мәсәлән, сыкланып карап утырырга мөмкин без. Әтиенең күзе тагы да еште дип әйтә. Ие, шулай шул. Шуңа күрә ул оңардан ничек кенә саклансаң да сакланып бетереп була торган әйбер түгел. Худай хәерле итсен, Аллаһ Тәгалә кулында ташламасын, үткеше булсын дип әйтәм мин. Әйе, әйе.
бәхетле болыр үшін кішіге нәрсе керек тұрмышта? Һәрбер кеше бәхетне үзенчә күз алдына китерә. Мәсәлән, менә минем бүгенге көндә бер дустым бар. Танышым инде бигрәк тә дустлық дигәнгә караганда күбрәк таныш дип әйтим. Аның үз вакытында кияүгә чыгарга теләмичә, балалар табарга теләмичә, менә аның шундый ирекле кыш буласы килде мәсәлән инде. Бүгенге көндә ул яз аенда кайта да Татарстанга эшләрен эшли дә, төрле мәжлисләр, төрле оештырып, шундый күңелле чараларда катнашып, үзе оештырып, октябрь-ноябрь башында ул инде читилгә китә. Һәм ял итәргәме, эшләргәме? Ул анда ялда итә, йөри, һәм ул үзе генә. Шуңа күрә аның менә ул үзен бик бәхетле хис итә. Менә шуңа күрә ул һәрбер кешенең үзенең тыймнауыннан тора. Менә кайбер кеше, мәсәлән, лотереяны ул иң бәхетле кеше дип уйлый. Хотя аның янында кешесе булмаса, баласы булмаса да, ә кайбер кеше шундый ошынычка ялгап яши, балалары бар, ул аның белән бәхетле. Шуңа күрә бу бәхет тематикасы ул бик күп кырлы. Шуңа күрә моны һәрбер кеше үзенчә аңларга тиеш. Әлбәттә, мин үземне бик бәхетле хатын-кыз дип саныйм, һәм балаларыма да, туганнарыма да шуны телим. Сезнең өчен бәхет инде аңлавыбызча ул гаиләгез, балаларыгыз. Бик зур рәхмәт сезгә, Лилия апа, бүгенге әңгәмәбез өчен. Сезнең белән бик рәхәт, бик кызык булды. Рәхмәт, тагы очрашырга насыйп итсен Ходай. Амин, шулай булсын. Сезгә дә уңышлар телим. Рәхмәт. Рәхмәт үзегезгә дә иҗади уңышлар, бөтен максатларга, бөтен планнарга ирешергә насыйп итсен. Амин, амин, шулай булсын. Хөрмәтле тамашачылар, бүген бездә кунакта Татарстанның атказанган артисты Лилия Муллагалиева булды. Без сезнең белән саубуллашабыз, исән сау булыгыз.